Домбыра көнеден қалған асыл мұра, көзіміздің қарашығы, әрі ұлттық кодымыздың айнымас бөлігі. 2018 жылдан бастап ұлттық домбыра күні республикада кең көлемде аталып келеді. Құрманғазы, Тәттімбет, Дәулеткерей, Қазанғап, Сүгір сынды бабаларымыздан мирас болып қалған күй өнерін жандандыруда бұл күннің алар орны ерекше. Аталған мерекеге орай әдебиет және өнер музейі қызметкерлері музей қорындағы танымал тұлғалардың домбыралары жайындағы «Бабамнан қалған мұра сен болмасаң» атты бейнероликтер циклін назарларыңызға ұсынады. Көзі қарақты Көкшетау жұртына етене таныс, 50-ге тарта ән мен 10-ға тарта күйдің авторы, әнші-композитор, ақын журналист Кәрім Ілиястегі айрықша өнерпаз болуымен қатар әдебиет және өнер музейінің негізін қалаушылардың бірі. Бүгінгі күнде музей экспозициясындағы аса құнды саналатын атақты ақан серінің адалбақаны, Қарауыл Қанай бидің саптаяғы, Ақ тоқты сұлудың зеңгертігін машинкасы тәрізді жәдігерлерді жинақтауда Кәрім Есмағұлұлының еңбегі зор болған. 1932-36 жылдары Кәрім Есмағұлұлының әкесі Есмағұл қарт Біржан Салдың баласы Теміртаспен көрші отырып, жақын қарым-қатынаста араласқан. Балуан ата Теміртас 5 жастағы баланың домбыраға деген әуестігін байқап, кішкентай көбегенім ақын әнші болсын деп бата берген. Әнге құмар Кәрім өсе келе үкіл Ыбырайдың туған жиені Тырбидің Молдахметі, Арқалағын Отызбайдың Шәкенін көріп, әндерін тыңдап, жүздесіп отырған. Сондай-ақ Алматыдағы Қазақ мемлекеттік университетінде оқыған жылдары Мұхтар Омарханұлы Әуезовтен дәріс алған. 17 жылы музей қызметкерлерімен жүзеге асырылған қазыналы қара шаңырақ жобасы аясында Кәрекеңнің немерелері Ұлан мен Арай Ілиясовтар аталары жайындағы естелік әңгімелер айтып, әншінің жеке заттарын, домбырасын музей қорына табыс етті. Бұл домбыраны алдағы уақытта музейдің жаңа экспозициясынан тамашалай аласыздар. Құрметті отандастар, ұлттық домбыра күні құтты болсын. Ұрпақтың игілігіне қызмет етіп келе жатқан халқымыздың рухани мол мұрасы ғасырдан ғасырға жетіп, ұлттық тұтастығымызға тұғыр болғай.